Жамбыл облысының полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері тосқауыл арнасы халықаралық операциясы және Қарасура 2023 жедел алдын алу іс-шарасы шеңберіндегі Қырғыз Республикасының 42 жастағы тұрғынының үйіне тінту жасады. Үйдің іргелес аумағын тексеру барысында бақшадан қана 5 өсімдігінің 22 бұталары табылып тәркіленді. Сараптама қорытындысына сәйкес алынған заттардың жалпы салмағы 6 келі 100 грамм болатын кептірілмеген марихуана есірткі құралы болып табылады. Қазіргі уақытқа осы дерекке қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 300-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Өйткені ер адам бұрын осындай қылмыс жасағаны үшін сотты болған, осындай қылмыс жасағаны үшін 3 жылдан 8 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі қылмыстық жауапкершілік көзделген. Қазіргі таңда ұсталған азамат кінәсін мойындады, тергеу амалдары жүргізілуде.